Нью-Йоркте әлемдегі ең қарт адам қайтыс болды. Александр Имич 112 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Осы жылдың сәуір айында ол Гиннестің рекордтар кітабына енген болатын. Бір жағынан Имич танымал химик және парапсихолог. Бірнеше кітаптың авторы. Ол 1903 жылдың 4 ақпанында Польшада туған. Марқұм ұзақ жасауының сырымен бөліскен кезде спортпен тұрақты айналысқанын, ішімдіктен аулақ болып, тауық етімен балық қана жеген айтқан. Енді әлемдегі ең қарт ер адамның атын 111 жастағы жапондық Сакари Мамой еленді. Ол имичтен бүргінге ғана кіші.